Баскетболдан ерлер мен әйелдер командалары арасында Алматы облысының чемпионаты өз мәресіне жетті. Өңір біріншілігінің жүлдегерлері сенбі күні Талдықорған қаласында өткен соңғы турда анықталды. Нәтижесінде бас бәйгені облыс орталығының баскетбол ұжымдары жеңіп алды. Баскетболдан өткен Алматы облысының біріншілігі 8 турдан тұрды. Онда өңіріміздің әр аудан қаласынан келген командалар өзара күш сынасты. Яғни ерлер 16, ал қыздар 14 ұжым арасында ең мықтыны анықтады. Соңғы кезең Талдықорғанда өтіп, баскетболшылар бәсекесінің биылғы маусымы аяқталды. Қатысушылардың дені 18 жастан жоғары, өйткені мектеп жасында балалар арасында ол жасөспірімдер арасында чемпионат, бұдан басқа жүйемен өткізіледі. Ол чемпионатта да Алматы облысының спортшылары бірінші орын алған командалар республикалық жарыстарға қатысуда. Соңғы тур тартысты өтті. Өйткені осы сайыста жүлдегер атанған командалар ішінен облыс құрамасын жасақтайтын ойыншылар іріктеледі. Сайысқа қатысқан ұжымдардың көпшілігі 18-19 жастағы өрендермен толыққан. Барлығы болашағынан мол үміт күттіретін спортшылар. Негізі баскетбол қатысқаныма 4 жылдан асты. Осы жылдан бері негізі жеткен жетістіктеріміз аз емес. Баскетбол негізі Алматы облысында соңғы 2 жылы дамып келеді. Мақсаттарым үлкен-үлкен клубтарға түсу, БК Капчагай клубтары бар, Атырау бар, сонда ойнағым келеді. Осы жарыста ерлер және қыздар арасында да талдықорғандық баскетболшылар бас жүлдені жеңіп алды. Екінші орынды қапшағайлықтар еленсе, үздік үштікті Ескелді ауданының ойыншылары түйіндеді. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы.